Қостанайға Ресейден келіп жатқан азаматтарға еріктілер қол ұшын созуда. Оларға уақытша паналайтын тегін орын тауып, ас суын берген. Бүгінде қалада жалға берілетін пәтермен қонақ үйден бос орын табу қиын. Баға 2-3 есеге қымбаттады. Ресми мәлімет бойынша көрші елден ағылғандардың 80% Қостанай арқылы Астана мен Алматыға баруды көздейді. Еріксіз елін тастауға мәжбүр болғандармен тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы тілдесіп қайтты. Ресейдегі ішінара мобилизациядан қашып келгендер бет жүзін көрсетпеуді есімін еш жерде жарияламауды сұрайды. Мына әйел күйеуімен қоса аналары әкеп тапсырған екі жігітті Екатеринбургтен жеткізген. Бір тәулік жолда жүріп шекарада 5 сағат кезек күтіпті. Жол бойы жалға берілетін пәтер іздеп таппаған. Қостанайда еріктілер көмек көрсетіп жатыр дегенді естігенде қатты қуандық дейді. Ресейде болып жатқан оқиғадан әлі еш жиялар емес. Это правда было страшно. Шынын айтсақ, өте қорқынышты жағдай. Күйеуімді соғыстан алып қалу үшін осында келдік. Пәтер жалдау ақысыз соңғы екі күнде 2-3 есе қымбаттағанын білеміз. Оны да табу қиын. Бүгін осында тегін түнеп шығамыз. Еріктілер көмектесіп, жалға алатын баспана тауып берді. Еріктілер ашқан пунктке келіп кетіп жатқан ресейліктер көп. Осында оларға жалға берілетін пәтер іздеп, көші-қон құжаттары бойынша ақыл кеңес беруде. Жергілікті тұрғындар ас суын беріп, үйлеріне де әкетіп жатыр. Шекара асып жеткендердің айтуынша, Ресейде тыныштық орнағанша өзге елдерді паналай тұрмақ. Не хочется стать жертвой ошибки. Біреудің қате қабылдаған жарылғының құрбаны болғымыз келмейді. Жергілікті жерлерде мобилизацияға жинап жатқан адамдардың саны президент бекіткен квотадан көп. Мүмкіндігі барлар елден кетіп жатыр. Тыныштық орнағанша күте тұрамыз. Ресейден келгендердің 80% Астана Алматыны көздейді. Қостанайда халыққа қызмет көрсету орталығының біреуі тек шетелдік азаматтарды қабылдап жатыр. Соңғы үш күнде келушілердің саны артты. Негізгі қызмет түрі уақытша жеке сәйкестендіру нөмірін алып жатыр. Сол қызмет түрі алынып жатқан. Шекарадан ағылған ресейліктерден біреулер еселеп пайда табуды ойласа, енді бірі оларды тегін паналатып, қолдан келген көмегін көрсетуде. Қайырымдылық танытқан жандар мен пәтерді жалға берушілер шетел азаматын қабылдаған туралы көші-қон полициясына міндетті түрде хабар беруі тиіс. Әйтпесе үй иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.